әрекеттеріңіздің қандай екенін зерттеу мақсатында қазір оқимын, соны жақсылап мұқият тыңдап алып қаламыз сурет. Қағаз маған қараңыздар, әзір салмай қоятырмыздар. Қағаз бетіне екі кішкентай қызыл және жасыл допты саламыз. Қызыл және жасыл доптың ортасына үлкен сары доп саламыз. Жасыл доптың жанына көк допты саламыз. Жарайды, жақсы. Келесі тапсырма. Қақпақ деп атал.